Ұлттық банк базалық мөлшерлемені 10% деңгейінде сақтау туралы шешім қабылдады. Банктердің өтемпаздықты ұсыну операциялары бойынша мөлшерлемесі 11%-ды, ал өтемпаздықтан айыру бойынша операциялар 9%-ды құрайды. Сонымен қатар қайта қаржыландырудың ресми мөлшерлемесі 10% деңгейінде сақталып отыр. Бірінші деңгейлі банктің баспасөз қызметі осылай хабарлады. Базалық мөлшерлеме бойынша келесі шешім 27 қарашада қабылданады. Ұлттық банктің есебінше инфляциясы осы жылдың соңына дейін бір қалпын сақтайды. Негізгі инфляциялық қысым азық-түлікке жатпайтын тауарларға, кейінге қалдырылған сұранысты жүзеге асырумен жанар-жағармай материалдарының нарығына да қысым түседі. Ұлттық банк халықтың инфляциялық күтімдерін тұрақтандыруға көп мән береді және осы бағытқа барынша күш салуды жалғастырады. Бұл міндеттің маңыздылығы болашақта бағаны өзгерту туралы халықтың ұсынысы нақты инфляцияға әсер етуі мүмкін. Бұл жақсы белгілі және теориялық тұрғыдан дәлелденген дерек деп келтіреді баспасөз қызметі Ұлттық банк төрағасының сөзін. Қазіргі таңда ішкі валюта нарығында құбылмалылық байқалады. Бұл құбылыс негізінен алып-сатарлық факторы салдарынан туындап отыр. Шетел валютасына артық сұранысты қанағаттандыру үшін Ұлттық банк 2017 жылдың 40-йогінде оны сатуға шығарды. Реттеушінің нетто интервенция көлемі 69 миллион 700 мың долларды құрады. Жыл соңына дейін Ұлттық банк ұлттық қордағы шетел валютасын биржалық валюта нарығында сатуды 1 миллиард долларға жеткізуі мүмкін. Бұл ұлттық қордың трансфертін бюджетке аудару үшін қажетті соманы теңгелей түзуге қажет. Себебі ұлттық қорға 1 миллиард ақш доллары түсетін болса, бюджетке ұлттық валюта ауадай қажет. 2017 жылдың қаңтар 40-йогінде үй сату сатып алу мәмілелерінің көлемі 177 мыңнан асып түсті деп хабарлайды ЛГС. 2016 жылдың сәйкес мерзімен салыстыратын болсақ, бұл көлем 28,5% артқан. Сонымен бірге 40-йогте 21 мыңнан астам мәміле жасалған. Ең көп сатылым Астана мен Алматыда жүргізілсе, Атырау, солтүстік Қазақстан және Қызылорда облысында бұл көрсеткіш кері кеткен. Иран 40-йог айында күн сайын Азия және Еуропа елдеріне 2 миллион баррельден астам мұнай экспорттап отырған деп хабарлайды Иранның ұлттық мұнай компаниясы. Көмір сутегінің негізгі тұтынушылары Қытай мен Үндістан болып отыр. Иран елге қарсы халықаралық санкциялар салынғанға дейін тәулігіне 4 миллион баррель көлемінде мұнай өндіріп тұрған. 2016 жылдың қаңтарында шектеулер алынып тасталғаннан кейін елі санкция салдарынан жоғалтып алған нарық үлесін қайтару үшін мұнай экспортын арттыруды көздеді. Еуроодақ кеңесі ірі газ тасымалдаушы Ресей болып табылатын Еуроодақты газбен қамтамасыз ету қауіпсіздігін нығайтуға бағытталған заң нормаларын түбегейлі мақұлдады. Кеңес осындай хабарлама таратты. Жаңа ережелер көгілдір отынды жеткізу кезінде қиындықтар туындаған жағдайда Еуроодақ елдерінің ынтымақтастығын күшейтуге, сонымен қатар одақ билігіне Еуроодақты газбен қамтамасыз ету қауіпсіздігі маңызды газ келісімдері туралы ақпараттарға жол ашуға бағытталған. Қабылданған негізгі реттеу элементтеріне газ жеткізу жайлы келісім ережелерін бақылауды күшейту, Еуроодақ ішінде газбен қамтамасыз ету мәселелерін үйлестіру және аймақтың ынтымақтастықты нығайту, газ тасымалы төңірегінде төтенше жағдай орын алса, Еуроодақ елдерінің бір-бірімен тілектестік механизмін құру жатады. Бұл заң жобасы Еуроодақта энергетикалық одақ құрудың бір элементі іспеттес. Бұдан бұрын Еуроодақ елдерінің үшінші елден газ сатып алу жөніндегі үкіметаралық келісімдерін Еурокомиссиямен салыстыру туралы заң қабылданған. Еуроодақта соңғы бірнеше жыл бедерінде энергетикалық одақ түзіліп келеді. Бұл Еуроодақ елдерінің кооперациясын күшейту, өңір ішінде энергияны үйлестіру байланысын қалыптастыру, қуат алу көзін кеңейту, энергия тасымалдаушылар импортының тәуелділігінен арылу қажеттілігінен туындап отыр. Егер Солтүстік Американың еркін сауда саттық жөніндегі келісімін қайта қарау туралы келіссөздер күйрейтін болса, Мексика мен Канада жаңа шарттарға бейімделе алады.
Reuters агенттігі осылай хабарлайды. Осы жылдың жазында АКШ президенті Дональд Трамп бұл келісімді қайта қарау бойынша келіссөз өткізу туралы бастама көтерген болатын. Ол бұдан бұрын Вашингтон еркін сауда туралы халықаралық келісімнен бас тартуы қажет деп бірнеше мәрте мәлімдеген. Канаданың премьер-министрі Джастин Трюда осы аптада Құрама Штаттарымен Мексикаға барып, осы ел көшбасшыларымен еркін сауда аймақтары туралы келісімді талқылайды. Бұл құжатқа 1992 жылы қол қойылып, 1994 жылы күшіне енген. Дональд Трамп дәл осы келісімді қайта қарамақшы. Оның пікірінше, нафта кесірінен АКШ өнеркәсіп саласындағы жұмыс орындарының 1/4-ін жоғалтып алған. Соңғы жылдары өнеркәсіп пен мұнай өңдеу төмендеп бара жатыр деген үрдіске қарамастан, табиғи газ өндіру тұрақты түрде өсіп келеді. Қазақстан мен Қытай қазанның басында бір жылдық күнтізіп аясында 5 миллиард текше метр газ жеткізу жөнінде келісімге қол қойды деп хабарлайды Қазтрансгаз компаниясының баспасөз қызметі. Күтімге сәйкес ұлттық оператордың экспорттық түсімі 1 миллиард доллар шамасында болуы тиіс. Впервые на восток пошел. Қазақстан газы алғаш рет шығысқа жөнелтілді. Оның көлемі де аз емес. Бұл әрине экономикалық дамуға да серпін береді. Мұның барлығы соңғы 2 жылда жасалды. Күрделі қайта құру. Осыған сай газ транспорттық байланыс және қажетті сығымдағы станциялар әзірленді. Қазақстанның шығарылып жатқан табиғи газ қоры 4 триллион текше метрді құрайды. Ал геологиялық ресурстары 6-7 триллион текше метрден асып түседі. Сарапшылардың пікірінше Қазақстандағы өндірілетін ілеспе газдың 40%-дайы қысымды ұстап тұру үшін қабатқа айдалады. Жалпы газ өндірісінің 60%-ы ғана коммерциялық айналымға жөнелтілуі мүмкін екенін ескерген жөн. Пайдалығын арттыру және қолдану, сонымен қатар ілеспе газды кәдеге жарату, алау жағудың ең төменгі мөлшерін мәлімдеу. 2016 жылы газды кәдеге жарату деңгейі компанияның тобы бойынша 86%-ды құрады. Мұнай мен газды аймақтық өндіру 5 облысқа негізделген. Оның басым бөлігі, яғни 48,5%, Атырау облысының үлесінде. Бұл мұнайды қашаған кен орнынан алумен байланысты. Табиғи газды өндірудің аймақтық құрылымы 7 облысқа бөлінген. Былтыр айтарлықтай алшақтық пен Батыс Қазақстан облысы көш бастаса, биыл бұл қарқын басқа облыстардағыдай бәсеңдеген. Ал Атырау облысы үлесін 5,3%-ға арттырып отыр. Огромное вложение, огромное развитие. Қазақстанның газ транспорттық ішкі жүйесі көп қолдаумен қарқынды дамуға ие болды. Әңгіме магистральді бөлік туралы ғана емес, тарату жүйесі жайлы да болып отыр. Біздің мемлекетіміздің оңтүстігі мен батысында үлкен газ құбыры салынды. 2017 жылдың 7 айының қорытындысы бойынша табиғи газ экспортының көлемі 14 миллиард текше метр, яғни 800 миллион долларды құрады. Былтырғы жылдың сәйкес мерзімімен салыстырғанда экспорт көлемі турасын айтқанда 11%-ға өсті. Табиғи газ экспортының географиялық құрылымы әжептәуір шектеулі. Соңғы жылы шетелге жөнелту бағыты өзгеріске ұшырады. Мәселен, осы жылдың 7 айының қорытындысы бойынша Ресейге газ тасымалдау төмендеді. Дегенмен Украина, Қытай және Швейцарияның үлесі артты. Қырғызстан мен өзара ынтымақтастық бар. Тіпті Қысылтаяң шахтада қырғыз жеріне газ жеткізіліп тұрды. Біздің Күнгей мен Алматыда жағдай шатқаяқтап тұрған күннің өзінде Қырғызстанға газ қажетті көлемде тұрақты түрде тасымалданды. Қазір көлем бұрынғыдан да арта түседі. Өткені Газпроммен бірге қырғыз тарапы жүйені қайта құрылымдады. Қазақстанның мемлекеттік компаниясы аймақ әкімдіктерімен бірлесіп, республиканың барлық елді мекенін газдандыруға қаржы құйып жатқанын айта кету қажет. Кейбір қалаларда елбасының тапсырмасы бойынша жылу электр станциялары газға көшіріліп жатыр. Мысалы, Алматыдағы 2-ші жылу электр станциясы көгілдір отынға көшірілмекші. Қазтрансгаз 3-ші қыс бүкіл елді газбен қамтамасыз етті. Бізде импортқа тәуелділік жоқ. Біз коммерциялық қызығушылық болған кезде ғана сатып аламыз. Мысалы, Өзбекстаннан. Батыс кен орындарынан Қазақстанның оңтүстігіне міне осымен 3-ші мезгіл келіп жатыр. Осының арқасында Қазақстан оқыс жағдайлардан сақтандырылған. Біздегі кез келген кен орны газбен тұрақты түрде қамтып отыр. Сала үшін басым бағыттардың бірі жаңа транспорт маршруттарын дамыту және елдің экспорттық әлеуетін арттыру. Бүгінгі таңда магистральді газ транспорттық жүйесінің ұзындығы 18 000 шақырымға созылып жатыр. Тағы 50 000 шақырымы тарату желілері.
3 жыл бұрын Бейнеу Бозой Шымкент газ құбырының желілік бөлігі пайдалануға берілген болатын. Жылына 10 миллиард текше метр газ өткізуге қауқарлы жоба, биыл Бозой және Қараөзек сығымдағыш станцияларының құрылысы аяқталғаннан кейін толық бітеді.